Саламатсызбы. Европа және Америка елдерінің қазіргі замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Кірспе, батыс елдерінің 1918-1945 жылдардағы дамуының негізгі бағыттары. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін көп ұлтты отарлық империялардың ыдырауының басталуына сипаттама беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Европада жаңа тәуелсіз мемлекеттердің пайда болуына мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Европа мен Америка елдерінің бірінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі қоғамдық-саяси дамуының негізгі бағыттарына сипаттама беру. Орталық және оңтүстік шығыс Европа елдерінде социализмнің кеңестік үлгісінің орнығуына сипаттама беру. Үш дүниенің қалыптасуына тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Әлем елдерінің қазіргі заман тарихын оқып білу 20-шы ғасырдың ортасынан бүгінгі күнге дейін жер шарында қандай ұлы өзгерістерін болғанын түсінуге, саяси жүйелерінің ауыспалы екендігін ұғынуға мүмкіндігін туғызады. Европа және Америка елдерінің қазіргі заман тарихы кезеңін қарастыру барысында адам заттың тарихи даму заңдылығы бір орында тұрмағандығына сипаттама беру, жаңа өзгерістерге толы екендігіне көз жеткіземіз. Осы Европа және Америка елдерінің қазіргі заман тарихы пәні бойынша тарихнамаға тоқтайық. Әдебиеттердің көпшілігінде біздің мәселеміз жаңа түрде айтылатын кеткен және ондай еңбектерінің барлығы дерлік жоғарғы оқу орындарында арналған оқулықтар. Сондай оқулықтардың бірқатары Серік Машымбаевтың Европа және Америка елдерінің қазіргі заман тарихының бірінші кезеңіне арналған жазылған оқулығы. Және ғалым Фураевтың редакцияламен жарық көрген оқулық. Бұл оқулықтарда Париж бітім конференциясында құрылу айтылып кетеді. Европа және Америка елдерінің қазіргі заман тарихы мақсаты мен міндеті бір шама көлемде берілген оқулық 1989 жылы Яськовтың авторлықпен «История новейшего времени стран Европы Америки» 1918-1945 жылдары редакцияларымен жары көрген еңбектер. Одан басқа тарихын ашатын бір-бір еңбек Байзакованың жалпы редакцияларымен жарып көрген «История международных отношений в новейшее время» 1918-2005 жылдар аталған оқулық. Содан кейін Илюхинаның «Лига наций» 1919-1934 жылдары аталған еңбегін атауымыз қажет. Тарихшылардың біздің университетте жұмыс жасайтын, олар деген Александр Перевезенцев, современный США, қазіргі Ақш деген, Бегенбаевының новейшая история Европы Америки, Купеновының Азия және Африка елдерінің қазіргі заман тарихы жарық көрген еңбектерінде Европа және Америка елдерінің қазіргі заман тарихи мәселелері қарастырады. Құрметті студенттер, осы слайдта осы оқулықтардың суреттері көрсетілген. Серік Машымбаевтың Европа және Солтүстік Америка елдерінің қазіргі заман тарихы оқулығы. Амангелді Алиппаевтың Европа және Америка елдерінің қазіргі заман тарихы. Назар аударыңыз. Европа мен Америка елдерінің саяси экономикалық дамуының қазіргі заман тарихында бірінші бөлігі бұл деген 1918-45 жылдарды қамтиды.
Екінші кезеңі 1945-50-ші жылдардың аяғында ғылыми-техникалық революцияның алғашқы қадамдарын капиталистік елдердегі мемлекеттік реттеу жүйесін қалыптасу, орталық және оңтүстік шығыс Европада халықтық демократиялық революциялар және кеңестер одағының басшылығымен әлемдік социалистік жүйенің қалыптасуын қамтиды. Келесі кезеңі 1950-ші жылдардың аяғы 1970-ші жылдар ортасы капиталистік елдерде индустриалды қоғамның қалыптасуы. Үшінші кезең 1970-ші жылдардың ортасы 1980-ші жылдардың аяғы әлемдік капиталистік шаруашылықтың құрылымдық дағдарысымен сипатталса, социалистік елдер үшін ғылыми-техникалық революцияның жаңа кезеңіне бейімделе алмандықтан бұл кезең тоқырау мен дағдарыс үрдісінің шиеленісуіне әкеледі. Келесі кезеңі 20-шы ғасырдың 1990-шы жылдары. Ақпараттық және технологиялық революция ретінде ғылыми-техникалық революциядан одан әрі дамумен сипатталады. Әлем елдерінің қазіргі заман тарихының екінші бөлігін оқып білу, бұл деген 20-шы ғасырдың ортасынан бүгінге дейін жер шарында қандай ұлы өзгерістердің болғанын түсінуге, саяси жүйелердің ауыспалы екендігін ұғынуға мүмкіндік туғызады. Құрметті студенттер, бірінші дүниежүзілік соғыс Германияның және одақтастарының жеңілуімен аяқталды. 1919-20 жылдары Париждік бейбіт конференция жеңген елдермен келісім шарттар дайындады. Осы слайдта көрсетілген үлкен төрттік Дэвид Ллойд Джордж, Витория Орландо, Жорж Климансо және Вудро Вильсон назар аударыңыз. Осы Париж бітім конференцияда жетекші рөл деген Ұлы Британияда Дэвид Ллойд Джордж премьер-министр, содан кейін Францияның премьер-министрісі Жорж Климансо, содан кейін ақыштың президенті Вудро Вильсондар атқарған назар аударыңыз. Осы слайдта Версаль бейбіт келісім шарты 1919 жылы 23 маусымда Версаль бейбіт келісім шартына қол қойылды. Назар аударыңыз. 1919 жылы 28 маусымда Версаль сарайының айналы залында бітіме қол қойылды. Бұл соғыстан кейінгі дүние жүзіндегі мемлекет аралық қарым-қатынастарды реттеуге маңызды құжат болды. Құрметті студенттер, назарларыңызда Версаль бітім келісімі көрсетілген. Осыған назар аударыңыз. Версаль жүйесінің мәні халықаралық қатынастардың түбегейлі жаңа жүйесін құру маңызды болды. Халықаралық шиеленістерді жоюға көмектесті. Халықаралық қатынастардың іргелі қағидаттарын жаңартуға қол жеткізді. Ұлттар лигасы құру мүмкіндігіне ие болды. Бірқатар еуропалық мемлекеттердің тәуелсіздігі танылды. Құрметті студенттер, осы слайдта ірі державалық елдерінің кездесуі көрсетілген. Версаль жүйесінің әлсіз болу себептері қандай болған? Соғыстан кейінгі қайта құрудың ауыртпалығы жеңілген халықтардың иығына ауыстыру. Үлкен ұлты аз мемлекеттердің пайда болу. Отаршылдыққа қарсы босату қозғалысының кеңею. Кеңестік Ресейді оқшалау. Осымен Вашингтон конференциясы 1921-22 жылдарды өткізілді. 1922 жылы Вашингтон теңіз кемелері туралы шарт қабылданды. Кемелердің максималды тоннажы белгіленді. Кему елдермен бөлісу құқығы ақыш, Англия, Жапония, Франция, Италия белгіленді. Вашингтон конференциясының тарихи маңызы Америка құрама штаттарының ең ірі жеңісі болды. Олар Париж конференциясындағы жеңілістің есесін қайтарды. Ақыштың дүние жүзін билеу және ұлы державалық саясатты асықпай іс жүзіне аса бастады.
Бірақ Версаль-Вашингтон келісімдер жүйесі империалистік елдер арасындағы қайшылықтарды жоя алмады. КСРО үкіметінің сыртқы саясатын қалыптасып, нығая түсуіне байланысты, АққШ көп жылдар бойына өзінің билеу саясатын еркін жүргізе алған жоқ. Версаль-Вашингтон жүйесі ұлы державы елдерінің арасындағы қайшылықтар, фашизм және агрессиялық елдер саясаты екінші дүниежүзілік соғысқа әкелді. Құрметті студенттер, осы слайдта Вашингтон конференциясы қатысқан елдер, бұл деген Жорж Климансо, Удру Вильсон және Дэвид Ллойд Джордж көрсетілген. Назар аударыңыз. Версаль-Вашингтон жүйесі осы ұлы державалының жетекшілері Дэвид Ллойд Джордж, Жорж Бенджамин Климансо, Томас Удру Вильсон. Европада жаңа тәуелсіз мемлекеттердің пайда болуы. Бірінші дүниежүзілік соғыстан аяқталуын Европа халықтары тыныштық өмірге оралу жөніндегі үмітпен қарсы алды. Бірақ соғыстан кейін бейбіт өмірге өту жеңімпаздар үшін де, жеңілген елдер үшін де қиын да ұзақ процесс болды. Соғыс және экономикалық қирау саяси дағдарыстар мен революциялық процестерге әкеліп соқтырды. Европа революцияның басы Ресейдегі 1917 жылғы Ақпан және Қазан революциялары болды. Жеңімпаз елдер Ұлы Британия, Франция, Италия, АқШ, Жапонияда революция болған жоқ. Бұл елдер үшін революция уақыты өтіп кеткен еді. Революция Ресейде және жеңіліс тапқан елдер Австро-Венгрияда, Түркияда болды. Бұл елдерде шешімен таппаған мәселелер жеткілікті болды. Соғыстан басты салдарынан бірі ол күйреген Австро-Венгрия, Ресей және Осман империялы негіздерінде жаңа мемлекеттерін құрылуы болды. Бірінші дүниежүзілік соғыс Европадағы алып күштердің орналасу жағдайын өзгертті. Аса ірі екі империя Ресей мен Габсбург, Австро-Венгрия империялары құлады. Азияда ұлы Осман империясы ыдырады. Сөйтіп, қуатты империялар ыдырған аумақтарда тәуелсіз мемлекеттердер пайда болды. Құрметті студенттер, осы картаға назар аударыңыз. Ресей, Литва, Латвия, Польша, Украина және тағы басқа елдердер көрсетілген. Құрметті студенттер, осы бірінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі армиясы, солдаттары көрсетілген. Назар аударыңыз. Сонымен, тәуелсіз мемлекеттердің бірі бұл деген Венгрия. 1918 жылы Қазан айында соғыс аяқталғаннан кейін елде революция өрді тұтатып, нәтижесінде Венгрия тәуелсіз республика болып жарияланды. 1919 жылы 21 наурызда елдегі үкімет Венгрияның социалистік партиясының қолына өтті. Оны Бела Кун басқарып, елде Венгр кеңестік республикасы деп жариялады. Келесі тәуелсіз мемлекет бұл деген Австрия. Венгрия мен Германияда болған оқиғалар Австрияға да үлкен ықпалын тигізді. Ұрыс негізін майдангер солдаттар құраған еңбекші бұқараның революциялық бас көтерілуі империяның құлауына алып келді. Ескі мемлекеттік машина қирады. 1918 жылы 30 қазанда уақытша ұлттық жиналыс және социал-демократ Карл Рейнер басқарған мемлекеттік кеңес құрылды. Келесі тәуелсіз мемлекет бұл деген Чехословакия. Австро-Венгрияның ыдырауы нәтижесінде пайда болды. 1918 жылы Қазан айында әртүрлі партия өкілдерінің чех және словак жерінен уақытша ұлттық жиналысы құрылды. Жиналыс тұңғыш президент етіп Томаш Масарикті сайлады. Келесі тәуелсіз мемлекет бұл Польша. Ресей империясының құлауы және Германиядағы революция Польшаның тәуелсіздігін қалпына келтіру үшін алғы шарттар жасады. Поляк мемлекеті тәуелсіздігінің қалпына келтіру Йозеф Пілсудскийдің есімімен байланысты.
1918 жылғы 6 қарашада герман әскерлері жаулап алған Польшада уақытша поляк үкіметі құрылды. Келесі тәуелсіз мемлекеті бұл Латвия. 1918 жылы Брест бітім шарты бойынша кеңестік Ресей Латвия мен Эстонияның тәуелсіздігін мойындады. Латвияда Ульманистын, Эстонияда Кяцкитын үкіметтері құрылды. Европа мен Америка елдерінің бірінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі қоғамдық саяси дамуы негізгі бағыттары. Экономиканы қалпына келтірудің ерекшеліктері. Европа елдерінің шаруашылық өмірін қалпына келтірудің ең маңызды шарты соғыстан кейінгі инфляцияны ауыздықтау ұлттық валюталардың ең алдымен 1924 жылға дейін берекесі кеткен Германия валютасының тұрақтылығын қалпына келтіру болды. 1924 жылы американ банкир Чарльз Дауэс басқарған арнайы халықаралық комитет халықаралық несие қаржы және сауда қатынастарын қалпына келтірудің стратегиялық жоспарын қабылдады. 1914-45 жылдары аралық кезең конъюнктураның төмендеу кезеңін қамтыды. Бұл уақыт ішінде екі дүниежүзілік соғыс, 1930 жылдар дүниежүзілік экономикалық дағдарыс, Ресей мен кейбір Европалық елдегі революциялар, Европада тоталитарлық және авторитарлық режимдерін орнауы секілді оқығылар орын алды. Фашизм 20-шы ғасырдың көбінде Европалық саяси қозғалыс, мемлекетті басқарудың арнайы түрі. Ол дүние жүзі халықтарына теңдесі жоқ азап әкелді. Нақты айтқанда, Германия мен Италия сияқты фашистік мемлекеттер 2-ші дүниежүзілік соғыс отын тұтандырушылардың басты айыптары болды. Осылайша, Италия мен Германия дүниежүзінің тарихи дамуына үлкен ықпалын тигізді. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. Фашизмдің пайда болу және оның ерекшеліктері. Орталық және оңтүстік шығыс Европа елдерінде социализмнің кеңестік үлгісін орнығу, үш дүниенің қалыптасуы. Үшінші әлем елдері термині 20-шы ғасырдың екінші жартысында, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін 20 жыл басталған қару-жарақ жарыстарына қатыспаған мемлекеттерге сілтеме жасау үшін пайда болды. Осы фразаны қазіргі заманғы түсіну біз 1952 жылы өз мақаласын сол кездегі ең танымал баспа басылымдарында жариялаған француз ғалымы Альфред Саувиге міндеттеміз. Ол жұмысында Сауви үшінші әлем елдерінің дамушы елдер ұғымен дәстүрлі қоғамдағы үшінші тұлғалардың ұғымен салыстырды. Құрметті студенттер, осы слайдта 20-шы ғасырдың басындағы модернизация кезеңдері пайда болуы көрсетілген. Сондықтан 20-шы ғасырдың 80-ші жылдарындағы үшінші әлем елдерінің басты ерекшелігі халықтың жан басына шаққандағы табыстың төмен деңгейі, экономиканы саясат пен өнеркәсіптің басқа әлем елдерінің артта қалуы болып саналды. Осы слайдта, құрметті студенттер, үшінші әлемге дүниеге кіретін елдер, бұл деген көбінесе Азия, Африка елдері болып саналады. Қазіргі дамыған елдердің тізімі Франция, Австралия, Швеция, Италия, Израиль, Германия, АҚШ, Жапония, Ватикан, Португалия және тағы басқа елдері. Даму барысындағы оңтүстік Америка, Африка және Азия мемлекеттерінің көпшілігі қарастылады. Ал енді үшінші әлем елдерінде әр түрлі экономика, аграрлық және ресурстары бағдарлары, еңбек сапасының төмендегі, бұрынғы колониялық түрінде өмір сүру, әлеуметтік құрылымның біртектілігі,
көптеген мемлекеттердің экономикасында шешуші рөл ауыл шаруашылығы мен халық қол өнерін дамыту болып қала береді. Үшінші, әлемнің барлық дерлік елдері 20-шы ғасырға дейін колониялар түрінде өмір сүрді. Бұл олардың экономикасын және индустриясының дамуына әсер ете алмады. Әлемнің ең дамыған елдерінің арасында Эфиопия, Танзания, Лаос, Сомали, Гондурас, Гватемала бар. Құрметті студенттер, осы дәрістің бекіту сұрақтары назар аударыңыз. Силабуста көрсетілген дайындалуға мүмкіндік бар сізде. Құрметті студенттер, бүгінгі лекцияның ұсынылатын әдебиет назар аударыңыз. Осымен бүгінгі лекция аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.